Ассалаумағалейкум қазақ елі. Мынау масқараны естідік енді. Мынау шіріген әбден сатқын қылмыстық билік қазақтардың бәрін құртып, қазақ тілді құртып, мен деген қазақтарды, қазақ тілін неғылам деген қамап бауырымызды. Спортсмендерді Жәнібек, мен пікірім күмән бойынша Шавкат Рахмонов сияқтыларының әртүрлі подставамен әйеліменен не қылып құртып, құртқысы келіп шетінен құртып жатыр қазақтарды. Енді түбімен әбден биліктің бәрін басып алған қазақ жаулар деуге болады. Мына видеоны сенсеңіз, межде көрсеңіз, бір 15-20 Азербайжан бір қазақ баланы ұрып жатыр көшенің бетінде, басын сындырып, арматуралармен ұрып, әбден неғып, сөйтіп ол аздай азербайжанский бір өзінше жесткий группировка дейді, туралмен озал дейді Азербайжан. Сөйтіп сол баланы апарып, қазақ баланы Құрманбаев дей ма, апарып қамаған. Үйіне келгенде мына видеоны көріңіздер. Оның бәрін крышевать етіп жатқан министерство, ішкі істер министр Цой дейді Олег. Олардың бәрін, користердің бәрін кіргізіп қойған әртүрлі биліктер, киім солар. Шо дейіп. Енді мына жердегі департамент полиция Алматыдағы тағы өздерінің крышалары бар. Өзі криминал дейді мына винаға сенсек. Жартылай қазақ, жартылай Азербайжан дейді. Мен Азербайжан халқына ешқандай немнем жоқ, бірақ мынау енді мен айтайын деп едім, мынау озалмен тұрғы что там, как шакалы, блядь, гиены на одного казаха напали, позорники, блядь, Думаете, что там, пару ментов купили, служите им, и теперь думаете, все это пройдет у вас, да? Они же вас сожрут, эти же менты, завтра. Я почему называю ментами тех, кто продался, кто оборотни в погонах? Понимаете? Департамент полиции это так и есть. Жақында мынау, если бы такие батыры, герои один на один вышел бы, Тургут, озал дейді. Мен достарым көп болған Азербайжан, Иран, мен олар туралы бөлтек пост айтам. Баяғыда бала кезде орыстардың арасында жүрек қой. Олар қазақпен өсіп, қазақпен неғылған Азербайжандар қазақ жанында төбелесетін еді. Мынау нағыз гиена шакалдар ғой, мынау настоящий. Милиция, полиция, КМБ, солардың шестеркалар болған екен, бұлар бас көтерген ғой, беспредел жасап. Сөйтіп, енді мен тағы да айтайын деген мынау, маяна әбден білесіздер, врачтар билік қудалайды, қинайды, өлтіріс келе жақында мынау стоматолог, имплантолог, мынау Руслан дейді, мынау түрін қараңыз. Барып имплантация салайын деп, барғам оған. Енді сөйлесіп кетек, Брусевші Азербайжан істейді. Кейін мейлі сөйлесіп, жақсы әңгіме кетті, ол алтыда әбден, мен алдында айтқан сен неғылма, мен әбден қинаған, мені пытать еткен, врачтар алқы билік, бүйтпе, сөйтпе деп, мына перепискада бөлек поста көрсетем. Жоқ деп жақсы неғып келді, имплант қойып, ол біраз күннен кейін шіри бастады. Мен скорыймен апарды, больница скорой помощиге. Сөйден врачтары, врач соған звондап, ыржың күліп, Руслан дейтін, Азербайжан жігітке. Не қылады, оны у нас деп, сөйтіп, где-то 40 мыңға дәрін жазып берді. Сөйтіп, аны міне жер нормальный деп не қылғандай болды. Мен алдым дәрін соларды, ішіп, укол жасап, түні бойы ауырып, одан бестер не қылайын деп, азанда үйдіп шықсам, енді күніге КМБ аңлайды ғой. КМБ, полиция, солардың өздеріне шықсам, түріктер тұр, 2 түрік. Азербайжанцы да енді. Кожный куртка киіп алған, өзінше екі жағында бүйтіп тұр, ортасында мен өтіп барады, ассалаумағалейкум деп қояды. Мен ойладым, мынау КМБ полиция бұйрығымен анау істеген екен, мен қазір баратырмын полицияға, солардың опровергать етуге. Сөйтіп қоқтып атқан ғой деп ойладым, Руслан тірлігімен деп. Оказывается, мен полиция, КМБ, сол азербайжанецтермен связан. Соларды маған жіберген ғой, айтпаса ол Руслан менің адресімді білмейді. Қайда тұратын стоматологический клиника, Алмадент дейді, по-моему, сон көрдіңдер. Олар білмейді, не қылмайды. Ол духы жетпейді мен не қылуға.
Мына жерге олардың да полиция КМБ тұрған екен, давай барыңдар деген екен. Бұларды да білмеймін мен. Сөйт не қылды. Енді кеше мына сол есіме түсіп отыр. Бірақ бардым сол күні БСМП-де. Немелерін айтып, дәлелдеп, айтып, олар комиссия создавать етіп, справка жазып берді неміне, негенде, іріңдеп кеткен, мынау дұрыс тісті жақты сүйегін құртқан әтейі. Енді құртқан деп жазған, әтейі деп жазбаған. Бірақ ана іріңгі шыққан, бүйтті сөйтті деп жазып берді. Анау врачка айқайласып жүріп, предупреждение деп бергісі келмей, кейін строгий выговор бердік деп, письменно жазады, бірақ приказ бермейді. Түсініңіз ба? Сөйтіп, содан кейін мен біліп отырмын, организованный преступный группировка, позорники, департамент полиция Алматы. И немнеге. Енді қайтесің үстінде Саденов отырған, министр болып отыр. Ол баяғыда, мен СМИ-ге сенсек, біз қасына барып тұрған жоқпыз ғой. Жаңа өзенде қазақтар қырғандар ішінде біреусі болған дейді. Рас болса. Енді орысша сөйлеп, орыстар немнесі болады. Біздің биліктің бәрін, мен пікірім күмән бойынша, қазақтың жаулар, қазақтың немлері жаулап алған. Мынау түбі қазақты құртып, унижать етіп қазақты. Криминалдардың басқаларында да кішіне мен деген қазақтарды құртып, осындай Азербайжан сияқтылар арқылы орғызып, сөйтіп өзін апарып қамап, сөйтіп бас көткізбей жатыр. Әр жерде, Израиль, Америка, басқа жақта өзін адамдардың кіргізіп алған ғой, сол сияқты бізде Ким дегендер Цой дегендер Шодиев дегендер басқасы немлердің бәрі кіргізіп қойған. Қасында исполнитель қазақтар айтқан істеп шестерка болып, ит болып жүр. Түсініңіздер ма? Мынау видеоны көріңіздер, бассейн немнесіне алған. Мынау видео сенсек масқара. Мынау Мұратпен Турал айтайын де, Мурат, Турал. Сендер позорники, блядь. На одного казаха там толпой напали, блядь. И рады, что там вас крышуют там какие-то там, полиция, КМБ. И там кого-то еще так вот разгад. Азербайджанцы еще. Позорите свою нацию, блядь. Против казаха, блядь. Одного, блядь. Завтра же эти же, извините, полиция, эти же КМБшники, завтра они его посадят. А оларды мейлі, олар енді не қылады. Мынау департамент полиции города Алматы. Қарамайсыздар ма? Өңкей немнелер біреусі сотталып кету керек еді, бір әлі істеп жүр дейді. Түсініңіздер ма? Крышылар Цой дейді. Мынау департамент полицияның бастығы потом же рельсом идет. Оларынкі бәрі бизнес. Бизнесті пол веде, орысша айтқандай. Өзімізді қазақты құртып атыр ғой. Қамып атқан қазақтар мейлі по делу қамаса, по делу не алса мейлі. По делу емес қой мынау. Қазақ тілін талап еткен бауырымызды фамилиясы есімнен шығып кетті. Қамат жерді. Қазақ тілінде сен Қытайға жерге сап жеріне еғылды. Енді міне жерде мынандай болып отыр. Масқара ғой. Мынау Саденовқа айтатын, мынау бас прокурорға айтатын, Тоқаевқа айтатын. Тоқаевты беске біледі ғой ден, бұның бәріліған. Масқара ғой. Осы Тоқаевтың ісі шығар онда. Қалай ол? Өтіктен бәрі нәрсе білмеген сияқты страусиный позу защита қылып, бірақ міне жерде халқымыз, мемлекетіміз не болып баратыр өзі? Біз өзіміз қазақ, өзіміз қонақ болатымыз өзіміздің жерінде. Бір күн бәрінің биліктің солардың қолдарында. Ақшаларын байлығымыз тастап атқан анау болсын. Бірақ енді мынау болмайды. Мынау масқара мынау. Кейін айтайын дегенім анау азербайжанский немлер бар еді ғой, кім еді анау московский, обрусевший азербайжанецтер. Стримерлер келіп, явно қазақтарды бараны деп, қазақтарды бүйтіп деген, сендер өздері айтқан полиция, біз қамаймыз деп. Оларға 174 статья. Бірақ оларды алты шығарып жерді. Сонда не болғанымыз біз? Сонда міне жерде бізде азербайжанецтер рулить етіп атқаны ма? Или бұл ар жағынан әрине ол ар жағынан ФСБ немнесі ма? Бірақ немнесіне келгенде бұл бәрібір қазақ халқына, Қазақстан мемлекетіне, басқа ұлт қалды, бұл өте зиян нәрсе.
Бұл криминал. Тағы да айтам, Тургут, Озал, сендер что, Аль Капонем, да, тебя почувствовали? При поддержке, так сказать, ментов и комитетчиков. Посмотрим, как они будут вас держать. Позорники, опозорили всю нацию. Казахов настраиваете против себя. Одного казаха, что так, кого что-то мать он изнасиловал, что ли, или дочку? А? Если так, ладно, 1 на 1, двое, там, избейте, хоть что сделайте. Толпой 20-30 человек на одного так геройство проявляйте. Позорники. Тогда айтайын деп мынау алма дент дейтін немеге жақындамаңдар. Мынау жаңағы имплантация дейтін стоматологическая клиника. Мұны сүйретін видеосын көріңіздер. Кого убивают, голову топчат. Ножом, да, палкой. Что делает? Лох весь в крови, он его затыкал и валяется труп. Толпа из нескольких десятков мужчин жестоко избивает одного человека. Ножи, арматура, огнестрельное оружие. Это происходит посреди улицы, на глазах у водителей. Нож сквозной ушел. А так вот то, что рука сломана, и вот здесь зашили, ухо зашили, вот здесь голову зашили. Так, нормально, иншаллах. Да, братья, салам алейкум, скажи, пускай не салам алейкум, нормально не бежать. Его зовут Дамир Курманбаев. Он выжил. Ножевые ранения, кровоизлияние в мозг, переломы. Но самое странное произошло позже. После этого нападения никто из нападавших не сел. Зато задержали самого избитого. Сегодня на Басе мы покажем, как в Алматы стало возможным такое. И почему Управление по борьбе с организованной преступностью вместо борьбы с бандитами прикрывает их. Ножами они, прикинь, у этого все, который валяется труп. Убил его, да? Долба. После этого чудовищного нападения ни один из нападавших не оказался в тюрьме, хотя их личности были известны. По словам источников, на Курманбаева напали представители так называемого Кавказского блока. Это одна из самых жестких криминальных группировок города. Эту преступную группу в Алматы возглавляют братья Озал и Турал Камбаровы. Но дальше произошло то, что в нормальной стране представить невозможно. 2 апреля 2026 года Дамира Курманбаева задерживает УБОП. Арест проводится спецназом, как будто речь идет об особо опасном преступнике. Вот, смотрите, дверь ломают, ко мне заходят, посмотрите, что это такое-то. Посмотрите, с УБОПа атлет. Избитого толпой обвинили в хулиганстве. Задержанием руководил оперуполномоченный УБОП Алматы Адлет Олжабеков. Он курирует так называемый интернациональный блок, говорит на азербайджанском и турецком языках. И, по словам наших источников, именно он прикрывает Кавказский блок Камбаровых. Сейчас тут лежу, брат, скоро выпишусь, иншаллах. Вот эти, брат, короче, Турал, Узал, знаешь, да, брат, слышал? Азербайджанцы, их вот, кстати, вместе с ним месяца полтора я в бане видел на Муканова Шевченко, если это баня, Асу называется, Адлет, и же вот этот убуповец, брат. Он вместе с ними, брат, он же полуазербайджанец, полуказах. И вот он их конкретно поддерживает, они в деснах, короче, вот такая тема. Да, эти беспредельничают, брат, в натуре. Курманбаев утверждает, что Олжабеков лично общается с братьями Камбаровыми. Оперативник УБОП ходит с лидерами группировки в баню. Но есть деталь, которая делает эту историю еще более странной. В момент задержания Курманбаева Олжабеков вообще не должен был работать. С начала марта он был отстранен от службы. На него возбудили уголовное дело за получение взятки. Опер взял 5 миллионов тенге за решение вопроса и вопрос не решил. Но дело внезапно остановилось. Хотя потерпевший обратился в Департамент собственной безопасности МВД. По словам источников, Олжабекова прикрыл его начальник, глава УБОП Алматы Жанат Нургалиев. Если бы оперативника посадили за взятку, Нургалиев лишился своего кресла. По данным инсайдеров, вопрос решался уже на уровне МВД. Через генерал-майора Олега Цоя, начальника департамента по борьбе с организованной преступностью. История Курманбаева не единственный пример. По словам источников, через УБОП в Алматы решаются криминальные конфликты. Иногда с помощью подброса наркотиков.
На этих кадрах задерживают Алмаза Халелова. Он стоит избитый со следами насилия. И во время задержания один из оперативников, вот этот, шепчет ему на ухо «Привет от Узала». Тот вместе с братом раньше, что называется, шагал от Халелова. Вы меня проводили. Конечно, я не употребляю чистки. По словам источников, Халелова заказали братья Камбаровы. Сейчас он сидит в СИЗО КНБ, где на него пытаются навешать новые преступления. Следственную часть этих дел контролирует начальник отдела следствия УБОП Ирина Литвиненко. По словам источников, такса за решение вопросов начинается от $10 тысяч. Инсайдеры говорят, оперативник УБОП Адлет Олжабеков давно использует свое положение для решения вопросов. И речь идет не только о крышевании криминальных группировок. Департамент Алматы, УБОП Олжабеков Адлет, Темир Данабек Маски-шоу қызметкерлерімен бірге бірігіп, бізді бұрады, ұрып-соғып ұстады. Это третье свидетельство в деле сотрудников УБОП Алматы. Бекжан Бегимов утверждает, что убоповцы избивали задержанных и подбрасывали им оружие. Сухрабекті потом үйге кіргізіп, жаңа Олжабеков Адлет, қолында ақ матасы бар, бір зат оралған. Соны үйдің артына апарып, жер үй, ана жерде 5-6 соттық жері бар. Сол үйдің артына апарып, шөптердің арасына жаңағы ақ матасын тығып қойды менің көзімше. Одан кейін үйге кіріп, Сухрабекті алып шықты, видеокамераларын қосып, жаңағы тыққан жерге барып, өтірік іздеп, сол затын алып шықты. Ол затты ашып еді, ішінен оқтар мен қару шықты. Содан кейін Сухрабекке айтты, қорқытты, бір кісілердің есімін айтты, соларға показания бересің, болмаса мынау қаруды мен сенің мойныңа іліп, мен сенің түрмен түбінде шірітемін деп айтты. По словам Бегимова, Олжабеков вымогал деньги за возврат автомобиля. Мен машинамды алып қойды Олжабеков, Адлет. Менен допрос алып, мені шығарып жіберді. Маған айтты, машинам керек болса, 1 миллион теңге ақша талап етті. Қорқытты енді. Одан кейін мен ол кісімен бір аптама артынан жүрдім. Машинам қайтарып беріңізші деп жалынып. Ол кісі айтты, ақшаны алып кел, жаңағы 1 миллион теңгені алып кел, мен саған бір апта уақыт беремін. Бір аптада алып келмесең, мен сені қару лақтырып, сені де жауып тастаймын деп қорқытты. Соны ойладым, жаңағы қорқытқанын ойладым да ақшасын тауып бердім. Сөйтіп машинамды алдым, машинамды алатын кезде де айтты, если сен арыз жазып, ертең сасып бықситын болсаң, мен сені түрмен түбінде шірітемін деп қорқытты. 3 человека, 3 похожие истории. Избиение, подброшенное оружие и $1 миллион за свободу. Управление по борьбе с организованной преступностью Алматы работает не против преступников, а вместе с ними. Осы жерде айтылған көз қарасым, пікіріме, күмәніме өздерінің көз қарастарын қалдыңыз. Жақсы, рахмет.